Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы білім, ғылым, техника және технология. Технологиялар. Бұл философияның қазіргі уақыттағы іргелі және күрделі проблемалардың бірі. Себебі қазіргі уақыттағы адамзат қоғамының алдында тұрған негізгі мәселелер осы техника және технология ұғымдарымен тығыз байланысты. Осы себептен соңғы ғасырлардан бастап батыс елдерінде осы техника философиясын зерттеуге, ғылым философиясын қалыптастыруға ерекше көңіл бөліне бастады. Бұның себебі сол уақыттағы, яғни өткен соңғы ғасырлардағы ғылымның қарқынды түрде дамуы және осы ғылымның дамуында техниканың түрлерінің пайда болуында үлкен жаңа мәселелердің, күрделі мәселелердің пайда болуы. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, батыс философиясында адамзат қоғамының болашағын зерттеуде техника философиясын тұрғысынан қарау және ғылым философиясын дамыту, яғни ғылымның болашағына философиялық тұрғыдан қарау, немесе ғылымның философиялық мәселелерін зерттеу, немесе адамзат қоғамының болашағына қатысты мәселелерді осы ғылымның дамуымен және ғылым дамуындағы туындап отырған проблемалармен ұштастыру мәселесі орын алды. Осы себептен жалпы техника философиясының қалыптасуы бұл 18-ші ғасырдан бастау алады деген, яғни ғалымдардың пайымдаулары бар. Енді техника философиясы, жалпы мынау қазіргі уақыттағы технология мәселесі соңғы ғасырларда қазіргі уақытта орын алғанымен, жалпы мынау техника ұғымы, білім мәселесі, яғни білімді құндылық ретінде түсіну, осы ғылымның, білімнің дамуына ерекше мән беру үрдісі бұл әр халықтың мәдениетінде, әсіресе мынау сонау антика дәуіріндегі грек мәдениетінде орын алғандығы белгілі. Осы себептен жалпы адамзат мәдениетіндегі білімнің, ғылымның, техниканың феномендерін зерттеуде ең бірінші біз сонау көне дәуірден бастау алған ірі философтардың ілімдерін ескеруіміз қажет. Атап айтсақ, ең алғаш рет жалпы адамзат қоғамының дамуында, мәдениеттің дамуында білімнің феноменін, рухын негіздеген ойшыл бұл Сократтың философиясы. Онан кейінгі Платонның, Аристотельдің, орта ғасырлардағы әсіресе мынау шығыс мұсылмандық философиядағы Әл-Фараби, Ибн Сина сынды ғалымдардың еңбектері, мынау қайта өрлеу дәуіріндегі, жаңа дәуірдегі ойшылдардың, атап айтсақ, Фрэнсис Бэкон, Рене Декарт сынды ірі ойшылдардың, француз ағартушыларының, классикалық неміс философиясының өкілдерінің, Гегельдің, яғни Канттың, мынау кешегі 19-шы ғасырлардағы өмір философиясы өкілдерінің, 20-шы ғасырдың басындағы экзистенциализм философиясының өкілдерінің, атап айтсақ, Фридрих Ницше, Артур Шопенгауэр, Сирион Керкегор, және мынау экзистенциализм философиясының ірі өкілдері Мартин Хайдегер, Карл Ясперс, және сонымен қатар мына мәдениет философиясының, өмір философиясының ірі өкілдері, соның ішінде мынау мәдениет тарихын зерттеген ірі ғалым Освальд Шпенглердің еңбектерін, есімдерін, яғни осы білім, ғылым, техника философиясын зерттеу бағытында біз жиі естейміз. Бұл ғалымдар осы адамзат әлеміндегі қазіргі дамудың, яғни ерекшеліктерін, сонымен қатар негізгі проблемаларын және мынау техниканың, ғылымның философиясын зерттеген ғалымдар. Білім бұл мәдени феномен, ғылымда мәдени феномен, адамзат мәдениетінің ажырамас бір бөлігі, әлеуметтік институт, қоғамдық сананың тарихи формаларының бірі. Осы себептен тарихи тұрғыдан болсын, қазіргі уақыт тұрғысынан болсын, жалпы адамзат қоғамының болашағы тұрғысынан болсын, жалпы әлеуметтік дамудың ерекшеліктері негізгі яғни үлгілері бұл осы білім, ғылым және техника философиясымен тығыз байланысты. Осы себептен техника философиясының қалыптасуының тарихи тұрғыда қарайтын болсақ,
Bunu biz yani adamzat medeniyetin bastapkı kezeñinen kalıptasqan negizgi problemalardıñ biri dep aytalamız. Osı tırgıdan qarayтын bolsaq, texnika ugımın biz eki tırgıdan negizdey alamız. Birinci yani adamnıñ tajribesi, adamnıñ kol öneri, yani adamnıñ is-hareketiniñ erekşe bir tähsili retinde biz negizdeymizge bolat. Mäselen kezgelgen medeniyetti alıp qarayтын bolsaq, yani her bir halkın dasturunu alıp qarayтын bolsaq, her bir halkın dasturundagi intellektualdıq, yani medeniyetindegi intellektualdıq tajribeleri alıp qarayтын bolsaq, onun erekşeliklerin, kalıptasu erekşeliklerin, yani bolmıstıñ boyındagı birigüw erekşeliklerin biz osı texnika ugımımen negizdey alamız. Bul birinci mağına. Mäselen batırlardı alıp qarayтын bolsaq, mısalı batırlardıñ özinin soğusu texnikası boldı. Mısal qarasaq, her bir halkın medeniyetini alıp qarasaq, yani her bir halkın ömür sürüp özinin texnikası boldı. Osı tırgıdan qarayтын bolsaq, texnika bul adamzat bolmısının, yani adam bolmısının, her bir halkın bolmısının negizinde turgan, yani erekşe kasiyet, nemese bir tajribenin bir tutas bir körinisi dep aytıwız bolat. Ekinşi tırgıdan alıp qarayтын bolsaq, texnika bul ğılımnıñ önümi. Yani ğılımnıñ negizinde kalıptasqan, adamnıñ kolundan jasalğan, yani bul närse, zat misal qarasaq, nemese bir kural dep aytıwız bolat. Osı tırgıdan qarayтын bolsaq, yani texnika bul adamzattıñ ömir sürüwiniñ jolında bir erekşe kalıptasıp oturgan, yani özinin kajettilikleri üçin kalıptasıp oturgan bir kural dep aytıwız bolat. Endi texnikanın özindik erekşelikleri bar. Yani osı texnikanın payda boluwı bul adamzat ömirniñ jaña deñgeyde bir özgerüwine ülken äsir etti. Mısalı ğılımnıñ damuwı bul tikeli ekonomikanın damuına äsir etedi. Sebebi ğılımnıñ negizinde texnikanın jaña türleri, ozuq türleri payda bolup oturadı. Osının saldarınan jalpı koğamda öndiriş orındarı payda bolat, kalıptasat, ol jalpı mınau tabiğattıñ önimderin öndirüwge nemese jaña bir önimderin kalıptasuwına, onun tikeli koğamnıñ damuına äsir etüwine nemese ekonomikalık aynalımnıñ damuına äsir etedigi anıq. Osı sebepten jalpı texnikanın bir ülken bir filosofiyalık problemi aynaluwı nemese texnikanın filosofiyasının kalıptasuwı bul adamzat koğamnıñ yani bir erekşeliklerin körsetedi. Osı tırgıdan karagan kezde jalpı mınau 19-20 asırlardagı texnikanın filosofiyalık problemaların kalıptasuwı bul tikeli adamzattıñ ömir sürüw meselelerimen tikeli katıstı boldı. Meselen Karl Jaspers isimli nemistiñ filosofu özining mınada eñbegi bar, yani onun tarihtiñ mäni men tağayındaluw degen eñbeginde osı texnika ruhuna katıstı özining tujurumdamalarını jasağan. Yani mına egzistensializm filosofiyasının ökilderi atap aytsak osı Karl Jaspers, Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre, Albert Camus bular ğılımi texnikalık progrestiñ mağınasız kırlarını karastırıp oturdu. Osı tırgıdan qarayтын bolsaq, bul texnika filosofiyası, ğılım filosofiyası, bul jalpı adamzattıñ bolaşaq ömir sürüwine katıstı filosofiyalık problemalardıñ tuwındawın, onun şeşilüwün osı ğılımnıñ damuındagı meselelermen tutastırıp zerdelewinde jatır. Endi kazirgi adamzat koğamının damu erekşelikleri bul jahandanu ugımmen tıgız baylanıstı. Osı jahandanu ugımın zerdelewde, negizdewde birinci közge tüsetin närse bul tağı da qaytalap aytsak bul ğılımnıñ damuı. Kazirgi ğılımnıñ damu, ğılım damuının erekşelikleri bul texnologiyamen tıgız baylanıstı. Yani kazirgi adamzat medeniyeti texnika dәwirden ötip, kazir texnologiya dәwirinde ömir sürüp jatırmız. Al osı texnologiya dәwirinde jaña dünyeler payda bolup jatır jäne osı jaña dünyelerdiñ negizinde tağı da adamzattıñ bolaşağına katıstı kürdeli filosofiyalık problemalardıñ kalıptasıp jatkandığı belgili. Osılardıñ barlıgın aykındauda, yani zerdelewde, zerttewde osı bilim, ğılım, texnika jäne texnologiya olardıñ filosofiyası jeke derbez bağıt retinde kalıptasıp jatkandığı belgili. Osı kazirgi uakıt jağdayında qarayтын bolsaq, osı texnologiya filosofiyasının kalıptasuwının da biz eki bağıtın
зерделеуіміз қажет. Бірінші, технология. Технология. Бұл адамзат мәдениетінің жаңа деңгейге көтерілуі. Адамзат өркениетінің жаңаша сипат алуы. Бірақ бұның жақсы да жағы бар, және оның мәселеге, яғни әкеліп соқтыратын жағы да бар. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, қазіргі мынау ақпараттық технология бар, және немесе басқа да технологияның түрлері бар. Бұлардың барлығы осы ғылым, білім, технология, философиясының, техника философиясының жаңаша зерттелуіне үлкен ықпал етуде. Білім, ғылым және техника, сонымен қатар технология мәселесінің бұл бірігуі, себебі мынау ақпарат технологияның дамуы білім беруге қатысты. Яғни адамзат болашағының, яғни осы білім берудегі күрделі проблемаларды зерделеуге қатысты, яғни жаңа бағыттың туындауына әсер етіп отырғандығын біз тағы да ескеруіміз қажет. Осы себеппен қазіргі білім, ғылым, техника және технология философиясының ортақ мәселелері бұл жалпы мынау адамзат болмысына, әсіресе адамзаттың өмір сүру жаңағы деңгейіне қатысты, яғни сапасына қатысты, рухани мәніне қатысты мәселелерді тарихи тұрғыда зерделеуді қажет етеді. Осы мәдени феномендердің философиялық тұрғыда зерттелуінің басты принципі мына адамзат болмысы жаңа уақыт жағдайында өзінің проблемаларын толықтай шешуде міндетті түрде, яғни тарихтың тәжірибесіне қайтып оралып отыратындығы анық. Осыған байланысты немістің философы Карл Ясперс өзінің тарихтың мәні мен тағайындалуы деген еңбегінде былай деген: жаңа ғасыр табалдырығын аттағалы отырған уақыттағы философияның алдында тұрған басты міндет бұл мың жылғы даналықтың тәжірибелерін, құндылықтарын қайта меңгеру деген. Бұндай принцип әрине қазақ даналарында да жатыр, ойшылдарында да жатыр. Мәселен, біз Абайдың философиясын алып қарасақ, Шәкәрімнің рухани мұраларын алып қарасақ, Шоқан Уәлихановтың зерттеулерін алып қарасақ, Ыбырай Алтынсарийның білім беруге қатысты, яғни білім тәжірибе жинақтауға қатысты идеяларын, ағартушылық ұстанымын алып қарайтын болсақ, осы жаңағы европалық ғалымдардың зерделеген, түйіндеген мәселелерінің шындығына көз жеткіземіз. Осы себептен мінекей әрбір қоғам қазіргі уақыт жағдайында жалпы өзінің мемлекетінің, қоғамының тұтастығын, тереңдігін және адам болмысының рухани тереңдігін сақтап қалуда ең басты көңіл бөлетіні осы мәселелер. Ғылым қаншалықты дами берсін, техниканың, технологияның жаңа түрлері пайда бола берсін, білім қай уақытта да өзінің негізгі тарихи тұлғасын, негізгі рөлін сақтап қалатындығы анық. Осы себептен қазіргі білім, ғылым, техника және технология философиясының негізгі проблемалары адамзат қоғамының жаңа уақыт жағдайындағы дамуы шеңберінде осы құндылықтардың рөлін ұрпақтың, яғни қоғамның есіне салып отыру, яғни қоғамды өзінің рухани табиғатынан алшақтап кетпеуге бағыттап отыру болып табылады. Құрметті студенттер, жалпы бұл өте үлкен мәселе. Бұл біз жаңа айтып өткендей, соңғы 18-19 ғасырларда осы техника, ғылым философиясына қатысты бастамалар жолға қойылғанымен, бұл әрмен қарай ілім ретінде қазіргі уақытта өзінің жалғасын тауып жатыр. Жалпы осы техника, технология, ғылым философиясын зерттеуде осы бағыттағы мына философияның негізгі бағыттарын қалыптастыруда біз өркениетті елдердің тәжірибелерін ескеруіміз қажет. Жалпы мынау ғылым, техника, технология және оның түрлері мынау өркениетті елдерде қалыптасып жатса, осы елдің философиясында, яғни бұның тиімділігі, осы ғылымның жаңа уақыт жағдайындағы даму жағдайында адамның болмысына қатысты мәселелердің қатар зерттеліп отырғандығын білеміз. Мәселен, ғылым философиясы, техника философиясы осы батыс философиясында, мәдениетінде, Европа мәдениетінде қалыптасып отса, сол уақытта өмір философиясының, мәдениет философиясының
өмір сүру философиясын, яғни экзистенциализм философиясын қалыптасып отқандығын біз көреміз. Осы себептен қазіргі уақыттағы негізгі мәселе осы ғылымның, тағы да біз қайталап айтатын болсақ, техниканың, технология түрлерінің қалыптасу жағдайында адамзат болашағына қатысты мәселелерді философиялық тұрғыда зерделеу болып табылады. Мәселен, неміс философы Гегель өзінің рух феноменологиясы еңбегінде былай деген: абсолюттік рухтың дамуы, яғни адамзат қоғамының өркениетке қол жеткізуі, бұл толықтай қоғамда философиялық білімнің өмір сүруі болып табылады. Ал абсолюттік рухтың даму сатысы бұндай уақыт жағдайында өнер, білім, дін, яғни қоғамның игілігіне айналады деген. Осы себептен қазіргі уақыттағы мына бүгінгі біздің дәрісімізде қаралып отырған мәселелердің негізгі түйіні адамзат қоғамына, яғни әрбір қоғамға болашаққа философиялық тұрғыда қарауды, яғни негіздейді, соны ұсынады.